жемқорлықпен батыл күресіп жүрген азаматтарға барынша қолдау көрсетемін. Бұған еш күмән болмауы қажет. Ал міндетін адал атқарғысы келмейтін адамдарға біздің қатарымызда орын жоқ. Олармен сөз де басқа, жолымыз да бөлек. Есіміңіз? Ислам есім. Ол өзіңіз таныстырыңыз, дәлел көрсетіңіз, жүре берейік. Хаттама толтырасыз болды, құжатты береді ғой. Түсінбедім. Хаттама толтырасыз, құжатты береді, дәлел бер, дәлел көрсетіңіз болды. Не үшін бермейді сол? Болды ғой, бірде жетіге қайтайық та. Не ол бірде жетіс? Ассаламу алейкум, құрметті оқырмандар. Бірінші бөлімнің 7-ші тармағын білмейтін жол патруль полиция қызметкерлері бар екен Шымкент қаласында. Құрметті басшы құрамдар, осындай полиция қызметкерлеріне білім деңгейін көтеру мақсатта сабақ беріліп жатыр ма? Әлде әр түрлі разводтар болады, сол разводтарды айтып жатырсыздар ма? Азаматтардың құқықтары былай-былай қорғалады, азаматтардың құқықтары былай-былай шектеледі деп әлде жоқ па? Айтсыңызшы, қазір ғана өзіңіз таныстырыңыз, өзіңіз таныстырыңыз. Білмеймін өзіңіз өзіңіз. Өзіңіз таныстырыңыз мақұл. Мен сізге таныстыруға міндетті емес. Ішкі істер органдары туралы заңында әрбір Қазақстан азаматымен диалог қылған кезде өздерін таныстыруға және қызметтік куәлігін оған көрсетуге міндетті делінген. Бұл полиция қызметкері не ішкі істер туралы заңын білмейді, не жол жүрісі туралы қағидасын, не жол жүрісі туралы заңын білмейді. Және ішкі істер министрлігінің кеше осы бір ай болған 164-ші бұйрыққа қатысты қызметін атқарып білмейді екен. Бұған не себептен айлық төліп отыр халық? Бұндай білмейтін қызметкерлерді не істейміз? Не халықты қорғамаса, не өзі заң білмесе? Сіздер қалай ойлайсыздар? Сіздердің пікірлеріңіз өте маңызды. Пікір қалдырыңыздар. Қолдарымыздан келгенше жауап береміз. Мынау сұмдық қой. Құрметті Данияр Мейірхан мырза. Не деген масқара мынау? Шығарма деп ренжисіздер тағы осындай видеолар. Бұндай видеоларды шығару керек қой? Бұл қызметкердің лишний несіне кіріп жатырған жоқпыз біз. Азаматтық құқығына қол соғып жатырған жеріміз жоқ. Бұл қызметкердің біліміне таңғалып жатырмыз. Бұның білім деңгейін кім тексеріп жатыр? Бейне жетондарын кім тексеріп, кім қадағалап жатыр? Ешқайсында қадағалау жоқ екен анықталды осындай видеолардың себебінен. Біз сияқты блогерлер салып, халыққа көрсетіп, халықтың көзін ашпаса, кім көзін ашпақ? 30 жыл көзіміз қараңғыда келді ғой. Енді Тоқаев ашықтыққа жол бұрып жатыр. Әділ Қазақстанға, жаңа Қазақстанға. Ахметжанов мырза айтады. Сендердің мақсаттарың штраф салу емес, әкімшілік бұзушылықтың алдын жою дейді. Енді осының барлығын заңмен жойса ғой. Қасындағы жолаушы белдік тақпай отырған айтып жатыр. Водительге айтып жатыр, жүргізуші сен тақтыруға міндеттісің, болмаса болмайды, саған штраф саламыз дейді. Енді ары қарай білім деңгейі жетпегеннен кейін штраф сала алмады. Не деген сұмдық, ұят қой. Бұл ішкі істер министрлігінің минусы. Бұл мына қызметкер Ислам деді ма атын, Исламның минусы емес. Бұл ішкі істер министрлігінің сабақ деңгейі өте төмен. Білім жоқ, квалификация жоқ. Мен водитель болып кеттім. Сұрашы, жаттандырашы. Тоғызыншы наурыз бүгін. Өзіңіз таныстырып бердіңіз? Мен сізді өзіме таныстырып өттім. Мен атым жөнім сұрадым. Жоқ. Мемлекет. Тұрғыз жағын сөйтетіңіз. Не үшін не үшін не Жоқ, дай көрсетіңіз енді. Есіміңіз кім дейсіз? Батырхан болады. Батырхан. Батырхан. Жаныңыздағы водительді сіз міндетсіз тақтыруға. Жаныңыздағы водительді сіз міндетсіз тақтыруға. Тыңдай бергің келеді. Кәне тағы бір тыңдап көрейікші. Жаныңыздағы водительді сіз міндетсіз тақтыруға. Иә. Түсіндіре алдым ба? Иә. Давай, айда, жолың болсын. Кем болған?
Мына көлік мен 740 0120 деген. 17-ші регион. Портық номер 740.